Міне жолдың дәл осы бөлігінде көлік кептелісі жыл сайын тәулік бойы тапжылмайды. Таңғы және кешкі мезгілде жүргізушілер 4 сағатқа дейін кептелісте уақыт жоғалтады. Шамамен әр 20 минут сайын темір жолмен пойыз өтеді. Өткелдегі механизм бірнеше саттан тұрады. Әуелі ескерту белгісі жанып, бірнеше секундтан кейін шлагбаум төмен түседі. Содан кейін өткел үстіндегі темір кедергі жоғары көтеріледі. Оны тоқтату мүмкін емес. Қайғылы жағдайдың көбі дәл осы кезде болады. Жүргізуші өтіп үлгерем дейді де екі арада қалып қояды. Ал апаттан зардап шеккен үш науқастың да жағдайы тым ауыр. Олар қазір Қарасай аудандық ауруханасының жансақтау бөлімінде. Куәгерлер анасы мен екі қыз автобусқа жүздері күлімдеп қуана көрген еді дейді. Екі қыздың бірі 3 жаста, екіншісі 5 жасар. Екі баласы да ұйықтап қалған соң анасы олармен автобустан шығып үлгермепті. Дәрігерлер 5 жаста қызға ота жасапты. Екеуі де арнайы құрылғыға жалғанған. Қатты зақым келген ствол мозга дейміз, ортасы. Содан қатты ауыр халде жатыр балаларымыз. Екеуі де искусственный вентиляция легкий. Анасы мамасының оң жағы екі сынған, сол жағында 4 қабырғасы сынған. Жауырыны сынған, бұғанасы сынған. Отаны Алматының тәжірибелі мамандары жасапты. Науқастарды қазір облыстық дәрігерлер бақылауда. 3 жастағы қыз балаға тым жарақат ауыр болғандықтан ота жасауға болмайды деп мамандар. Анасы есін жиған, ал екі қыз әзірге көзін ашпапты. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.